Шымкент қаласында карантин талаптарын сақтамаған нысандар ережені ескермесе, есіктері қайта жабылады. Қаладағы сақтық шараларын салғырт қараған бірнеше дәмхана, мейрамханалар ашылмай жатып жұмысын тоқтатуға мәжбүр. Төтенше жағдайдан кейін келушілерді қабылдай бастаған тамақтану орындары қазіргі таңда жіті тексерілуде. Оған себеп санитарлық талаптардың сақталмауы болып отыр. Қоғамдық тамақтану орындары әлі де санитарлық талаптарды орындауға асығар емес. Оған Әл-Фараби ауданы әкімі Ғабит Мәуленқұлов кезекті рейд барысында көз жеткізіп, кәсіпкерлерге шара қолданды. Мобильді топ қаладағы Некрасов көшесінің бойындағы қоғамдық тамақтану орнын аралап, санитарлық талаптардың сақталмағанын көріп, осымен екі асхананың есігін жапқан болатын. Бүгінгі тексеру барысында тағы да бір дүңгіршек жабылды. Оған себеп саудагерлердің медициналық бетперде мен қолғапты тақпауы. Мұнымен қоса тазалықты сақталмаған. Ал қалғандарына әзірше ескертулер берілуде. Ал әкімдіктегілер жауапқа тартылғандардың әрекеті өзгелерге сабақ болса екен дейді. Бүгінгі таңда 467 жалпы кәсіпкерлік нысандарға осыған дейін ескерту беріп шыққан болсақ, кешелі бері біз осыларды егер санитарлық талаптары сәйкес келмесе, немесе бұзып атқан орын алып атқан болса, оларды жабуға немесе әкімшілік хаттама толтыруға жұмыс жасалып жатыр. Жалпы кешелі бері прокуратура органдары, әкімшілік, СЭС қызметкерлері, полиция қызметкерлері бірлесіп осы мониторинг жұмысын ары қарай жұмыс жасап жатырмыз. Біз қазір Некрасов көшесінде тұрмыз. Бұл жерде негізінен обед кезінде адамдар өте көп болады. Осы жерден көп адам обед ішеді. Сондықтан санитарлық талаптардың сақталуын тексеру жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда қателеспесем 2 әкімшілік хаттама толтырды осы уақытқа дейін. Бұл жерде негізгі мәселе ең бірінші осы санитарлық нормаларды сақтамау. Яғни біле тұра бұзу. Адам келетінін білет, көп келетінін білет, бірақ ескертуге қарамай сол санитарлық талаптарды орындамай отыр өкінішке орай. Кассаның алдында мен айтып отырмын. Кассаның алдында өкінішке орай төлеп атқан адамдарда маска жоқ. Түсініп отырсыз ба? Сіздің бірінші осы администратор ретінде немесе осы жерге иесі ретінде кіріп атқан адамның маскасының болуын талап етуіңіз керек. Маскасы жоқ па? Сіз кіргізбеуіңіз керек. Бізде базардың өзінде сондай талап, а бұл жерге тамақтануға келеді азаматтар. Қазір бізде індеттің өсіп атқанын өздеріңізге белгілі, оны барлық әлеуметтік желіден, бұқаралық ақпарат құралдарынан көріп отырсыздар. Сондықтан ең бірінші талап сіздер қоюларыңыз керек. Бүгінде тамақтану орындары ашылғанмен мейрамхана қызметкерлері күшейтілген режимді сақтауы керек. Ол үшін әрбір 3 сағат сайын арнайы дезинфекциялық құралдармен үстелдерді, орындықтарды сүртіп тұру қажет. Сондай ақ келушілердің жай күйіне тұрақты мониторинг жүргізу үшін барлық қолданыстағы кіреберістерде тепловизорлардың болуы шарт. Рейд барысында өлшеуіш құралдардың бірі жұмыс істеп тұрса, бірі істен шыққан байқадық. Сонымен қатар қолға арналған санитайзерлерде ұзақ микробқа қарсы әсері бар антисептикалық заттың болуы міндет. Дейді мобильді топ мамандары. Қаулыларға сәйкес мониторинг тобымен осы көшенің бойындағы асханаларда, кафелерде жаңағы санитарлық эпидемиологиялық талаптардың орындалуы қаралып тексеріліп жатыр. Қазір біз мынау Тахир кафесіне келіп қаулардағы талаптардың орындалмағаны анықталып, сол бойынша хаттама толтырып жатырмыз. Бұл біздің жандегі бүгінгі күнге үшінші асханамыз. Бұл жерде жандегі талаптарға сәйкес дезертінділердің дайындалған күні, сосын арнайы ыдыста белгісі жоқ ыдыста сақталуы анықталып отыр. Еске сала кетсек, Шымкент қаласының аумағында 22 маусымға дейін карантин және шектеу шаралары ұзартылған болатын. Шымкент қаласының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің қаулысына сәйкес, COVID-19 індетінің тұрғындар арасында таралуына жол бермеу мақсатында карантиндік талаптарды қатаң сақтау керектігі ескертілуде. Сондай қаулыға атүсті қараған тамақтанатын орындар енді жабылатын болады. Тексеру жұмыстары аудан аумағында күнделікті жалғасуда. Салтанат Рүстембек, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.